Мен дәстүрлі отбасы үлгісін қолдаймын. Яғни шаңырақта береке болу үшін әйел ер адамды тыңдау керек. Ер адамға бас игені дұрыс. Біздің отбасында үлкендердің айтқаны заң. Баш еркін. Мен болсам заманауи отбасы үлгісін қолдаймын, күйеуіммен санасамын, өзімді онымен тең дәрежеде ұстаймын. Жолдасыммен келіспейтін тұста әрине өзімдікін дәлелдеймін. Біздің отбасында үлкен кіші ер әйел емес, кімдікі дұрыс, соныкіне құлақ асамыз. Мен ұзатқан кезде өзімнің анам айтты, барған жерінде салт-дәстүр ұстана ма, ұстанбай ма білмеймін. Сен ана көрген, жеңге көрген қыз ұқсап жүр. Үйде не көрсең, соны жаса деп. Сәлем салудың жаңағы ескінің салты деген ондай көзқарас дұрыс емес, сен баталасың. Баталы құл армас, батасыз құл жарымас дейді қазақ. Керемет сондай сәлем бердім, таң атпай тұрып қонақ күттім деп айта алмаймын. Менің семьямда, отбасымда осындай не болды да, свобода дейді ғой. Ең бірінші балаларының тағдырын бірінші орынға қою керек. Біз жалпы әйел адам ол ұрпағымен ғана бақытты. Жалпы адамзат ұрпағымен. Ұрпақ үшін қазір біз сияқты келіншектер жолдастарымызға екінші әйел алуға рұқсат беруіміз керек. Қазір емес, 50-ге келгенде болады. Себебі 50 жаста ер адам жас. Расында да қазіргі еркектер бір семьяны, бір отбасыны асырай алмайды. Және екінші әйелді уже ойлап жатады. Кейбір әйел адамдар, мен болды, менің айтқан сөзім сөз. Сен мысалға бір жаққа барасың дейсің, а ол жоқ, сен кімсің, мен өзім баратын жерім өзім білем деп. Сондайлар. Бірақ жан деңгейінде іштей әйелдер қарсылық танытады. Азаматын іштей қынжылып жек көреді. Өкінішке орай осындай бойында қасиетін сақтаған әйелдің жатырында еркекке қарсы шабатын әйел шығады. Сәл өзіңнен жасы кішілеу қызды алсаң, ол сені құрметтейді. Көп отбасы біреуі өзінен үлкен алып атады, біреуі кейін алып атады, енді махаббат жасқа қарамайды деп. Оған байланысты емес деп мен өзім мойын пікірімді айтқым келеді. Қызға 40 үйден тыйым болса, баяғыда ұялатын еді. Қызым қайтып келме деп ата-анасы өтінетін еді. Қазір енді ата-аналар ішіме сыйған бала сыртыма да сияды деп өздері ерік беріп қойғандықтан. Сосын бар ғой, мынау ұрып төмпештеп отырады ғой еркектер. Ертең мен ол азынан кешектің әйелімді ұра беретін болсам, сенікі дұрыс емес дейтін болсам, ол бала ертең соны көреді ғой менің көргенімді. Мен сол себептенде айтар едім, бұл жерде әйел адамның іші негізінде әрине ол айтып жатырмыз ғой, бір сағат төмен дегенмен де әйел адамды қадірлей біл.